Бұл қазақтың бұл ауруы деп есептеймін. Бұл ауруы деп есептеймін. Өйткені бұдан өтпеген халық жоқ. Ұрылық топтан, ұрылықтан, ұрылық қауымдан өтпеген халық жоқ. Ұрылық қауымы Қазақстанның. Ол бір кездерде жаман болған жоқ. Ол бір кездерде ол қажеттілік, ауадай қажеттілік. Өйткені өмір сүрудің былайша айтқан құралы. Басқаша сен өмір сүре алмайсыз. Өзіңіз ойлаңыз, көшпелі халықпыз. Белгілі бір ортада сіз көшіп жүрсіз. Мынау қыстауыңыз, мынау жайлауыңыз, мынау күзеуіңіз деген сияқты көшіп жүрсіз. Дөңгеленіп. Ұру болып көшіп жүрсіз. Сіз мемлекет емессіз. Сізде мына жерден басқа, алдыңыздағы малдан басқа түк жоқ. Сіз малмен ғана күн көресіз. Соны етімен, соны сүтімен, соны жүніне, айталық терісі, киіміңіз деген сияқты, киіз үйіңіз деген сияқты сол. Басқа сізде ресурсыңыз жоқ. Сондай жағдайда, және ана ұруда ол өзінің шекарасында көшіп қонып жүр, мына ұруда өзінің шекарасында көшіп қонып жүр. Мемлекет жоқ. Тек ұрылық қана қауым бар. Үшін ұруымен біріктіретін ұру ғана болды. Сіз ол ұрудың ішіне шығып кете алмайсыз. Сіз ол ұрудың ішіне шығып кетсеңіз, не барып басқа жер ұруға барып кірме болып кіресіз. Мойныңызды иіп, құлың болайын, мені қабылдаңдар деп. Не өлесіз? Екінің бірі. Бұрын қазақ ойбай жағдай сондай не болған жағы, жомарт болған, анау мұның бәрі бос сөз. Далада сенің қонақ үйің жоқ. Сен жұмыс істеп айлық алмайсың. Қалтаңда сенің өмірдегі ақша болмайды. Мысалға. Немесе әмеңгерлік анау бала мәселесі, әйел мәселесі, айтал күйеу өлген әйел қайда барады? Қайда барады ол? Қайда барады? Қалай ол күн көреді? Оның баласы қалай күн көреді? Әрине оның ұрың ішінде күн көреді. Ағайынның ішінде күн көреді. Сондықтан жас болса әмеңгерлікпенен тиеді. Өйткені өздерінің адамы, бала өздерінікі. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл ұрылық қауым қоғамды сақтаудың, халықты сақтаудың өте бір біріктіріп тұрды ғой. Қажетті институты болған. Өзінің уақытында, өзінің заманында ол өте күшті болған. Өйткені басқаша өмір сүре алмайсыз сіз. Мүмкіндік жоқ басқаша өмір сүрудің. Көрдіңіз бе? Ал енді заман өзгерді ғой. Енді ұрылықтан қалай өседі? Ұрулар бірігеді, мемлекетке айналады, шекарасын белгілейді, мемлекеттік институттарын тағайындайды. Сосын барлығы да сапырылысып кетеді.